Армысыз көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасында жаналықтар, студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен аңдатпа көрініз. Облыс әкімі Жеңіс Қасымбек жеке қабылда өткізіп, азаматтардың көкейінде жүрген сауалдарын тыңдады. Ең көп өтініш үй кезегі, әлеуметтік көмек пен тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мәселелер бойынша түсті. Шахарымызда бір тәулікте 5 адам үсік шалып дәрігер көмегіне жүгінген. Оған қоса қатты аязға байланысты мектептерде сабақ тоқтатылды. Ұлттық ұланның қолдауымен «Қазбат» көркем фильмі және 10 сериалы телефильм түсірілді. 1995 жылы тәжік ауған шекарасында болған қақтығыстағы ішкі әскердің ерлігі суреттелген туынды шынайы оқиғаға негізделген. Халықпен тікелей қарым-қатынас орнату. Облыс әкімі Жеңіс Қасымбек жеке қабылда өткізіп, азаматтардың көкейінде жүрген сауалдарын тыңдады. Басқарма басшылары қажетті кеңес беріп, мәселелердің тез шешімін табуына жол көрсетті. Юлия Богаченко әкімнің қабылдауына өз мәселесін жеткізу үшін арнайы келген. Ол республика даңғылындағы тұрғындарын жан айқан жеткізбекші. Көп қабатты үйде орналасқан шағын маркет үй ішіндегі жылу желілеріне заңсыз қосылған. Соның салдарынан пәтерлердегі ауа температурасы едәуір төмендеген көрінеді. Все это было незаконно. Бұның барлығы заңсыз және құжаттар да ресми тіркелмеген. Осы екі жылда үйдің жылуы төмендеді. Сұрағыма жақсы ұсыныс айтылды, бірақ енді комиссия келіп тексергеннен кейін ғана мәселе шешіле ме жоқ па білетін боламыз. Жеңіс Қасымбек аталмыш тұрғын үйге тексеріс жіберуді тапсырды. Бір апта ішінде мәселе шешіліп, кінәлілер жазаланады. Жалпы бұл күні қарағандылықтардың бірде бір шағымы назардан тыс қалған жоқ. Әр мәселе бойынша аймақ басшысы өз тапсырмасын берді. Все, я на личный контроль возьму. Не на личный контроль, до пандемика решить. Все, договорились? Договорились. Қабылдауға көп балалы аналар, зейнеткерлер, сондай кәсіпкерлерде қатысып, көкелерінде жүрген сауалдарын қойды. Кейбірі тіпті шалға елді мекендерден арнай келген. Ең көп өтініш үй кезегі, әлеуметтік көмек пен тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мәселелер бойынша түсті. Сондай ақ тұрғындар шенеуніктер мен жергілікті атқарушы органдардың жұмыстарына шағымдарын жеткізді. Жалпы облыс әкімі бұл күні 58 адамды қабылдап үлгерді. Айжарқын Сейсен, Жасла Мақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сондай ақ қалалық әкімдікте де бірыңғай азаматтарды қабылдау күн өткізілді. Шағар басшысы Нұрлан Әубәкіров тұрғындарды жеке қабылдап сұрақтарына жауап берді. Олардың көпшілігі үй кезегі, абаттандыру жұмыстары, жер қатынасы, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мәселелер бойынша жүгінді. Я уже устала, сколько уже лет я снимаю, мне же шашап кетті мыша. Алма Күлейменова үй кезегінде 2011 жылдан бері тұрған көрінеді. 4 баламен ары бері көшіп, әбден шаршадым дейді. Оған қоса қолында мүгедек баласы бар. Қара тізімде болғандықтан бақытты отбасы бағдарламасына да іліге алмапты. Мұнын шағып, аттамаған табалдырғы мен қақпаған есігі қалмағаннан кейін, бүгінгі қабылдауда мәселем шешілсе екен деген зор үмітпен келгенін айтады. Кезекке тұрдым, маған акиматтан берді, сіз бақытты отбасын сөйтті. Мен жедестро банктен өтемай қалдым. Өйткені жанда кредит мәселесі болған себебінен өтемай қалдым. Мен сол себептен сол жағын қарастырса екен, болмаса жанда аренда жилье берсе екен деп үміттенем. Шағар басшысы Нұрлан Әубәкіров тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне көпбалалы ананы қара тізімнен алып тастаулар үшін өтініш хат жазатын айтты. Содан кейін келер жылдың ақпан айында бағдарламаға қатысып баспана алу мүмкіндігіне ие болады. Мен ходатайство беремін, сіз ақпан айында келіңіз, Асет, Камалиевка, біз бағыт береміз. Жақсы рахмет. Бұдан бөлек азаматтарды қабылдауға бөлім басшылары мен тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің өкілдері қатысты. Олар түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, тұрғындардың проблемалық сұрақтарына жауап берді. Айта кету керек, президент Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына арнаған жолдауында халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасына ерекше назар аударған. Мақсат халықпен тікелей қатынас орнату. Осыған орай мемлекеттік органдарда бүгін республикалық бірыңғай азаматтарды қабылдау күні өтті. Айжарқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
қыс қаһарына мінді. Шағарымызда бір тәулікте 5 адам үсік шалып, дәргер көмегіне жүгінген. Оған қоса қатты аязға байланысты мектептерде сабақ тоқтатылған. Дәргерлер қарағандылықтарды ауарайының өзгеруін мұқият қадағалап, жылы киінуге шақырады. Ал суықтың беті қайтар емес, керсінше күн өткен сайын салқындап, желдің жылдамдығы күшеюде. Өткен тәулікте үсік шалған 5 адам Мақажанов атындағы травматология орталығына түскен. Оның екеуі ауруханаға жатқызылса, 3 науқас амбулаторлық ем қабылдауда. Дәргерлер биыл тұрғындар ауа райынан жақсы хабардар екен айтады. Дегенмен күнді бақылап, алыс жолға шықпауға және жылы киінуге кеңес береді. Сондай-ақ облыс орталығында 2 күннен бері 1-ші ауысымда оқитын 0 мен 4-ші сынып оқушылары сабақ тоқтатылды. Олардың жағдайы жалпы тұрақты, бөлімшеде жатыр, ем алып. Жалпы енді халық қайтатын байқап жүрміз далаға шыққанда. Далада аяз болған күндері жақсылап киініп, жылы киініп, алдын ала жоспарлап баратын жерге. Қазақстан Республикасының кәсіподақтар федерациясының төрағасы Ералы Тоғжанов Жезқазған қаласында болып қайтты. Елордалық шенеунік жұмыс сапары барысында денсаулық сақтау саласының мамандарымен, колледж оқытушылары және студенттермен сондай-ақ кеншілермен кездесті. Ералы Тоғжанов жұмыс сапарын шығыс Жезқазған кенішіндегі шахтадан бастады. Ол 400 метрлік өтпелі кенжарға түсіп, кеншілермен кездесіп, жұмыстарымен танысты. Тоғжанов жұмыскерлермен кездесуде кеншілер үшін зейнеткерлік жасты төмендету мәселесі Қазақстандық кәсіподақтар федерациясының ерекше бақылауында екенін айтты. Сондай-ақ жақындары да тиісті ұсыныстар парламент пен үкметтің қарауына жіберілмек. Бүгін ма кеншілермен бірге кездесіп, ол жерде Айнинский шахтасына барып түстік, ол жерде біраз азаматтармен жолықтық, үлкен бригадамен жолықтық. Олардың бір қойған үлкен сұрақтың бірі болсын да, пенсияға байланысты болды, соны ертерек шығуға байланысты ұсыныстарын енгізіп жатыр. Олар бәрі орынды сұрақ, сондықтан оның бәрі қазір парламентте қаралып жатқан сұрақтар. Бұдан соң төраға Жезқазғанның көп салалы ауруханасына ат басын тіреді. Кездесуде денсаулық сақтау қызметкерлерінің әлеуметтік еңбек құқықтарын қорғау мәселелері және отандық медицина жағдайы талқыланды. Федерация төрағасы өз сөзінде кәсіподақтардың денсаулық сақтау саласындағы әлеуметтік еңбек қатынастарын дамытудағы міндеттерін айтып өтті. 5%-ға дейін осы жалпында денсаулық сақтау саласының шығындарын өтеуге байланысты оған оны тақаз көтеріп айтып жатыр. Сондықтан бұлардың бәрі болашақта жалпы денсаулық саласына тікелей әсерін тигізеді деп ойлаймыз. Енді мәселелер де жоқ емес. Сіздерге құдайға шүкір, мына жерде жаңа кадр мәселесі 17 адам деп отыр да. 17 адам. Енді ашық айтқанда түк емес. Мен Маңғыстау облысының әкімі болып қызмет жасадым ғой. Ол жерде 245 адам жетпейді. Қасындағы Атырауда 300-ге жуық адам жетпейді дәрігерлер. Сондықтан ондай-ондайлардың бәрін көрдік, құдайға шүкір, мына жерде Қарағандының медицина университеті бар. Сол күні Ералы Тоғжанов Жезқазған бизнес және көлік колледжінің оқытушылар құрамымен және студенттермен кездесті. Аталмыш оқу ордасында еңбек нарығында сұранысқа ие мамандықтар бойынша 771 адам оқиды. Кездесуде отандық білім беруді жаңғырту және педагогтарды әлеуметтік қолдау туралы сөз қозғалды. Сонымен қатар төраға бұл колледждің мәңгілік ел жастары серпін 2050 бағдарламасының жүзеге асырылуына да өзіндік үлес қосып жатқандығын тілге тиек етті. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыста 100-ден астам шикізат өндеуші компания бар. Сондай қытайлық 5 кәсіпорын үлкен кен орындарын игеруде. Өзгеде шетелдік инвесторлар аймағымызда инвестиция салып жатыр. Өңірдің өндірісі жыл сайын өркендеп келеді дейді облыстық өнеркәсіп және индустриялық инновациялық даму басқармасының басшысы. Өңірлік коммуникациялық орталықта өткен брифингте мәлім болғандай, облыста өнеркәсіп өндірісінің айналымы 2 триллион теңгеге көтерілді. Соңғы 5 жылда шикізат өңдеуші кәсіпорындар 27%-дан 32%-ға өскен. Оның ішінде түсті металлургия, металл өңдеу және фармацевтика бар. На сегодня область экспортирует более 60 товаров 49 стран мира. Бүгінде облыста 60 тауар әлемнің 29 еліне экспортталуда. Отандық тауарлар Ресей, Қытай, Араб және басқа да елдерге шығарылады. Оның ішінде көпшілігі шикізат металдар.
Қазіргі таңда отандық кәсіпорындардың инновациялық технологияны қолдану 15%-ға артты. Өңірде 6 ірі жобаны Қытай компаниялары игеруде. Айтуынша шетелдік жұмыскерлер Қарағандыда көп емес. Олардың көпшілігі негізінен менеджерлік салада. Компаниялардың міндеті қазақстандық азаматтарды оқытып, өз кәсіпорындарында үйретіп шығаруы тиіс. Басты жа 70%-ын алып тұрған өндеуші кәсіпорындардың арсылдарымен қазақымыз. Және де кейінгі салымызда жылда ашылған шетауындағы мыс шығаратын Сарыарқа Купер процессингтің компания бар. Сосын Қоңыраттағы мыс шығаратын компания. Мыстан Жезқазған қаласында не шығады? Провод шығарады. Қазіргі таңда Сарыарқа экономикалық аймағында 15 кәсіпорын жұмыс атқаруда. Елімізде 30 жылда ірі кен орындарын заманауи тәсілмен игеруге отандық кәсіпорындар маманданбаған. Сондықтан жоғары қайрақ және солтүстік қатпар кен орындарындағы вольфрамды алу үшін әзірге қытайлық компаниялармен келіссөздер жүргізілуде. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ұлттық ұланның қолдауымен қазбат көркем фильмі және 10 сериалы телефильм түсірілді. 1995 жылы тәжік ауған шекарасында болған қақтығыстағы ішкәскердің ерлігі суреттелген туынды шынайы оқиғаға негізделген. Бұл кино жас ұрпақты патриоттыққа және өз отанын сын сәттерде қорғауға тәрбиелеу мақсатында түсірілді. Ұлттық ұлан өз батырларын ешқашан ұмытпайды. Фильмнің идея авторы Ұлттық ұланның бас қолбасшысы генерал-лейтенант Руслан Жақсылықов. Басты рөлдерде Ринат Жошыбеков, Дәурен Серғазин, Халық Рахат, Диас Мырзахмет және басқалар ойнады. Қазбат киносы соғысты ғана емес, әскери достықты, сенім, патриоттық сияқты ізгі қасиеттерін насихаттайды. Сол кезеңде президент жарлығымен соғыста құрбан болған 17 азаматтың 5-еуі Айбын орденімен, 12-сі жауынгерлік ерлігі үшін медальмен марапатталған. Қазақстандық Аю Синема кинокомпаниясымен сонымен бірлесіп өзіміздің Қазақстан телеарнасы Ұлттық ұланның қолдауымен Қазбат толық метражды көркем фильмді түсіру аяқтады. Сонымен қатар тек қана толық метражды көркем фильм ғана емес, 10 сериалы телесериалда түсірілген болатын. Оқиға 1995 жылы сәуірдің 7-сі күні ауған тәжік шекарасында болған. Онда басып кірген моджахеттерден Қазақстанның ішкәскерінің 7-ші ротасы өзгелерді қорғауға қалдырылды. Күші басым қарсыластармен бетпе-бет келген ротаның 30 сарбазы жараланып, 17-сі мерт болған. Қаза болған әскерилердің арасында жерлесіміз қарағандылық Еркебұлан Мақажанов та болған. Баласы жайындағы фильмді көруге Еркебұланның анасы да келіпті. Көшені өз атына берген Мақажанов Еркебұланның атынан көшесі бар, мектепті айтатын ғой, қабырға несін қойды ескерткішін. Үйдің жанына қойды ескерткішті, 15-ші жылы бар, бүкіл осы жердегі нелер, оркестрмен бүкіл бірге суреттеткен жорой жолдастар жан жақтағының бәрі барды ауылда. Қарағандыдан бұл қақтығысқа 3 жауынгер қатысқан, оның біреуі Еркебұлан қаза тапты. Бүгінде соғыста құрбан болған 17 азаматқа Душанбеде монумент, Астанада аллея ашылған. Сондай-ақ Шымкентте де ескерткіші бар. Енді бұл фильм тәжік ауған шекарасындағы ұрысқа 25 жылдық еске алу шарасына орай келесі жылы сәуірдің 7-сі күні Қазақстан ұлттық арнасынан көрсетілмек. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда дүниежүзілік балалар күні аталып өтті. Қаламыздағы полицейлер айтулы күнге орай қайырымдылық акциясын өткізді. Тәртіп сақшылары құлыншақ балалар үйінің тәрбиеленушілерін құттықтап, оларға сыйлықтар табыстады. Полиция қызметкерлері балалар үйінің тәрбиеленушілеріне робототехника құралдары мен тәттілерді сыйға тартты. Балалар үйінің тәрбиеленушілері қонақтарға мерекелік концерт ұйымдастырды. Жас әншілер мен бишілер Қали Байжанов атындағы концерттік бірлестіктің әртістерімен бірге өнер көрсетті. Қарағанды облысы полиция департаментінің бастығының орынбасары Қайыркен Алиев балаларды мерекемен құттықтады. Бүгінгі мерекелерімізде сіздерге тек қана жақсылық тілеймін, тыныштықтар. Үлкен белестерге жете беріңдер, мына қойған мақсаттарыңа ерінбей, талмай, арқашанда беттерінен күлкі кетпесін, үлкендеріңіз аман болсын. Өз тарапыңыздың атынан сіздерге айтатын арқашанда қастарыңызда боламыз, қолдаймыз, біз сіздерді жақсы көреміз. Мен бақытты адамын, бүгін мен департаменттің басшысының атынан, бүкіл Қазақстан полициясының тарапының атынан сіздерді бүгінгі мерекеге құттықтай отырып, сіздерге тек қана жақсылық тілеймін.
Дүниежүзілік балалар күні 1954 жылы Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясында бекітілген мереке жыл сайын 20 қарашада аталып өтіледі. Бұл күні 1959 жылы балалар құқығы декларациясы, ал 1989 жылы балалар құқығы конвенциясы қабылданды. Бағдарлама соңында тәртіп сақшылары балалармен естелікке суретке түсті. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Бірінші Қарағанды қосулы болсын. Келесі эфирде жүздескенше.